Болды, 1000 теңге жібере сал. Жарайды, рахмет, қазір жіберемін, ә? Иә. Марлен, сен бағасын түсіріп тастағансың ба? Иә, 50 теңгеге түсірдім ғой. Көреміз, мен де 250-ге түсіремін онда. Баста. Көрейік. Марлен. Ау. Мен саған келіп едім. Шұлық алуға ма? Иә. Болды, бауырым, ана жерде тұр, таңдай бер. Міне, осы үшеуін алатын болдым. Үшеу? Болды, 600 жібересің. Жақсы, рахмет. Тегін бере салмадың ба? Өзің ғой. 250-ге түсіріп тастаған. Амал жоқ, 200-ден сатып жатыр. Шұлықтарды Сұлтаннан алып келе жатырсың ба? Иә, не ол? Қаншадан сатып жатыр? 150-ден. 150-ден? Өз бағасы сатып жүр. Ау? Жоқ, ештеңе, болып бара бер. Жақсы. Сұлтан, сен жаппай сатылым жасап жатырсың ба? Жарайды, досым, мен мойындаймын, ұтылдым. Мен бәрін өз бағасын сатамын да бизнестен кетемін.